Балбалақай каналына тіркеліп, лайк басып, достарымен бөлісіп отырыңыз. Сәлем достар, қалайсыңдар? Қош келдіңдер біздің Балбалақай каналына. Бүгінгі видео 3D ручкаға арналған. Жақында Аслай мен Айсара куклаларына неше түрлі бұйымдар жасаған. Қағаздан қиып, скотчтап, бояп оны біраздан соң кішкентай бөпелері жыртып, жартысын суға салып, бөлдіріп тастады. Қыздарымның настроениесі бұзылып, жылап олар. Сосын мен шешімін таптым. Деп интернеттен ақтарып, балдарға қалай не қызықты жасауға болады екен деп іздесем, 3D ручкамен неше түрлі бұйымдар жасауға болады екен. Соны заказ беріп алдырттық. Бүгін келді. Ашпастан бұрын сізбен бірге бөліскіміз келді. Ендеше видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Достар, сіздерде осындай 3D ручка болса, комментарийға жаза кетіңіз. Я бар или жоқ деп, бізге қызық болады. Кімде бар екен біліп отырамыз. Мүмкін сіздің көмегіңіз бізге қажет болар. 3D ручкамен қалай жұмыс жасайтын сіздерден сұрап отыратын шығармыз. Ал коробкасын қыздарым көмектесіп жіберіңдер, бірге ашып тамашалайық, қарайық. Коробканың ішінде өзінің осындай пластигі бар екен, подставкасы бар екен, және де адаптеры, тоққа тығатын тоқты балдар ата-аналарсыз қолданбаңдар. И 3D ручканың өзі қазір пакетигінен шығарып, оны қалай қолдану керек екенін қарайтын боламыз. Вау, өте әдемі екен. Өзі дизайны да жақсы, түсі де жақсы, қолға жеп-жеңіл, ыңғайлы. Тоққа тығып көреміз. Достар, тағы да қайталайым. Тоқты ата-аналарсыз, үлкендерсіз қолданбаңдар. Қасыңызға жасыңыз 8-ден төменірек болса, ата-аналармен қолданыңыздар. Түсіп қалды. Өзі жеп-жеңіл, тоқтың салмағын көтере алмай тұр. Екінші рет салғанда тұрды. Ал енді инструкциясын оқимыз. Әлі жете алмай отырмыз. Орналастырдық, тоққа тықтық, қарадық. Инструкцияны достар, мен көп оқығанды жақтырмаймын. Каждый заттың өзінің былай кнопкаларын басып, әнжер-мінжерін шықып түсіне саламыз. Сендер оқисыңдар ма инструкциясын? Мына жерде тоқ тығатын жері бар екен, пластик тығатын жері бар екен. Бла. Жақсы, ладно, мен өзім онша көп жақтырмаймын, жақсы. Қазір түсіне қоямыз, не істейтінін. Негізі оқу керек шығар, бірақ ұнамайды маған соның бәрін оқып отыру. Оданша сиреноголовойдың суретін қарап жіберейік. Достар, мен сендерге қызық айтайын. Осы Аслай мен Айсара осылардың бәрін көріп алып, осы бір кездері бір хит болды ғой, осы сиреноголовый деген. Соның бәрін қарап алып, ютубтан деген неше түрлісін қарап, білесіңдер ма, түнде кешкісін үйде уже қараңғы болады ғой, су ішу үшін кухняға жүріп бара тұрып коридордан шыңғырып өтеді ғой. Бір сиреноголовый келіп қалады. Мама, сиреноголовый келіп қалады деп, содан қорқып, қашып, жүгіріп барып келеді, или менімен бірге барып келеді. Сендер де солай қорқсаңдар, мәне сиреноголовый. Өтірік айтамын, достар. Ол тек просто суреттер, қорықпаңдар. Мына суреттердің артында дым да жоқ екен. Мен инструкция бір салатын суреттің бірдемесі болады ма? Дым жоқ. Жақсы, көреміз. Тағы да бір қорқытып жіберейін. Жақсы, ойнап айтам. Өзінің пластигін ашып көрейік. Ішінде жоқ. Бірінші давай, онда өзіміздің заказ берген пластигімізді ашып қарайық. Мен мысалы қызыл түсті жақсы көрем. Қызыл түспен бастағым келіп тұр ал. Соны 3D ручкаға салып қарайық. 3D ручканың өзінің салатын жері бар екен, пластикті салатын жері бар екен. Мына ручка жасай ма, жоқ па? Ешқандай светі жанып тұрған жоқ. Тоғы қосылып тұр, батарейка бірдеме тола ма десем, дым көрінбейді, дым істелінбейді. Қызық екен. Жасамайтын зат шығар мүмкін. Свет жанды. Жасайды екен. Ура! Жасайды. Мен ойлап едім, магазинге қайтарып жіберем ба деп. Нормально, жақсы. Жарайды.
пойдет. Так, онда жұмыс жасайтын боламыз. Кнопкасын былай да былай. Мынау регулятор температурасын төменге жоғарыға көтеретін кнопкалар екен. Так, жақсы, онда қызсын. Қыздырып, сосын ура жұмыс жасайтын боламыз. Так, бірінші мен ойлап тұрмын, енді балдарға арналған зат қой. Балдарға алдым. Қыздарым жұмыс жасап қарасын да, сендер қалай ойлайсыңдар? Комментарийға жазып жіберіңдер. Ал қызым, өзің баста, сендерге арналған нәрсе бұл. Біреуі шықса, келесісі шықиды ғой, қазір обязательно. Біреу істесе, не келесі обязательно соны істейді. Ештеңе етпес. Так, Аслай, көрсетші маған. Бірдеме шығып жатыр ма ішінен? Так, о, бірдеме шықты, ура, пластик, какой-то пластик, да? Так, қызыл түсті не жасаймыз? Не жасағым келіп тұр? Чашка ма? Так, мынау не? Аслай, мынау не? Не шығып жатыр, достар? Бұл не деп ойлайсыз? Біз дұрыс жасап жатырмыз вообще. Достар, алғашқы сендерде де осындай болды ма? Дым түсініксіз зат шығып жатыр бізде Аслайдан. Енді алғашқы рет алғасын қолымызға кешірерсіз деп ойлаймыз. Так, Айсара қолға алды. Ол сразу бірдеме шығарып жатыр. Айсара, не істеп жатсың? Үй ма? Өте әдемі, күшті шығып жатыр да? Алғашқы ретке молодец, жарайсың қызым. Енді кезек менікі келді. Так, достар, сендермен бөлісіп кетейін. Міне дисплейінде градустың көтеріліп жатырғаны көрсетіп жатыр. 190, 200-ге дейін, 210-ға дейін барады екен. Пластикі өзі қызатын сияқты, температурасы өзі беріледі. Так, не жасайын? Мен түсініп отқан жоқпын. Комментарийға жаза кетіңіз, қандай зат шығарайық. Немесе келесі видеода не түсіріп, сендерге осы 3D ручкадан шығарып көрсетейік. Ал жасыл түсі шықты. Бірдеме шығарайын қазір. Так, мынау жасайтын ручкама тағы түсінбей отыр. Сөніп қалып тұр қайта. Басайын десем, тым шықпай қалды тағы да. Мына Аслай жасап отқанда шығып еді. Тағы да жасыл жанды, енді кеттік алып көреміз. Бірдеме шықты. Так, мен просто домалақ бірдеме жасайын. Просто домалақ. Жүргізіп қарайын. Істей алам бекен, қарайын. Достар, сендер де бөлісіп отырыңдар. 3D ручкамен қызық қандай бұйымдар шығардыңдар. Осындай домалақ шығады. Қызық, жалпы қызық екен. Объемный заттарды шығаруға болады екен. Енді біз үйреніп алғасын куклаларымызға күшті бұйымдар жасайтын боламыз. Так, болды. Тағы да. Мен давайте чашка жасап жіберейік, құлақшасын жасап көрейікші. Так, тағы да сөніп қалды ма? Мен вообще түсінбедім. Қалай. Так, кетті. Жасап отыр ма, жоқ па мына? Шығады ма? Ой, опять сөніп қалды. Сандар қайттан кетті. Онда қайтадан қосылып, қайттан жұмысы. Жасыл жанды. Енді білмеймін. Стаканның құлағын жасағым деген ойым бар еді. Стакан сияқты бірдеңе жасағым келеді. Ладно. Кебі тез екен. Қолға кәдімгідей ұсталынып, дұрыстап жасасақ, әдемі бұйымдар шығатын болады екен. Екінші рет тағы да бірдеме істеп қараймын. Манағы қайта сөніп қалып тұрды. Мен бірдемесін дұрыс жасамай тұрдым, достар. Айтып жіберіңізші. Қай жерін дұрыс баспай тұрмын. Қайта сөніп қала береді. Қызуын қайта күту керек. Кішкене бір қызық екен. Ыңғайсыз болып тұр, бірақ үйренетін шығармыз. Үйреніп, дұрыстап, үйреніп алып, бір қызық заттар шығарармыз. Ал енді
жасыл жаңғасын просто 4 бұрыш жасап қараймыз. Жасап бітіріп жатырмын. Бір-біріне пластик жақсы жабысады екен, қызық екен. Маған өзіме кішкене үйренгесін ыңғайлы болды. Қызық болды. Так, мен ойымша, давай кровать жасап жіберейін. Кроваттың аяғын жасап жіберейік. Так, аяғы істеліне ме екен? Білмеймін, мынандай бірдеме шықты. Қолымнан келгенше жасап көрдік. Ең бірінші ретке, алғаш ретке жарайды деп ойлаймын. Кішкене шаршап та қалдық. Ойымдағындай шықпай қалсын біртүрлі болады екенсің. Бірақ ештеңе етпейді, алғашқы ретке жарайды да, достар. Қалай ойлайсыздар? Мына да тұрмады ғой. Жақсы көрерміз. Артық жерін қиып тастаймыз қазір. Қайшы қайда, қайшы қыздар, қайшы беріңдерші. Достар, өздеріңізде не шықты алғашқы рет? Алғашқы рет осылай біздегідей сияқты шықпаған бұйымдарыңыз бар ма? Комментарийға жаза кетіңіз. Қызықты сәттеріңіз болса бөлісе кетіңіз. Біз оқып тамашалаймыз. Қызықтыларын келесі видеода мүмкін шығарармыз. Видеоны сөндіріп қойып, біз мындай жүрекше жасап жібердік. Өте қызықты шықты. Асылай жасап бөліскісі келіп отыр. Достар, осындай лүпілдеріңізді бізден аямаңыз, бізге шабыт бересіңдер. Сендер каждый лайк басқан сайын біздің шабытымыз арттыра келеді. Енді ол лүпілді қалай жасаған Асылайдың көрсетіп жіберейін. Видеомыз сөніп қалғасын. Біз көрсете алмай қалдық. Енді қайтадан түсіріп отырмын. Түсініп қалады ма, жасамай қалды ма, түсінбедім мен. Асылай істесе жақсы істейді, мен тіпті істей алмады екенмін. Достаса алмай отырмын. Айбай-ай, мынау кетіп жатыр. Тіпті вообще қызық екен. Мен істесем қисық бірдемелер шығады. Жүрекше шықты. Жүрекшенің ішін енді қазір толтырамыз. Артығына алып тастайын. Ойбай, бәрі кетіп қалды ғой. Так, мен түсінбедім мына бұл кнопкасын басқанда. Так, қайталап қараймыз. Жүрекшені мен сендерге көрсеткім келіп отыр. Мына жүрекшені мен білдіріп алдым. Енді тіпті мен вообще істей алмадым. Тым настроение жоқ. Все, істей алмай. Асылайдікін көрсетемін. Асылай уже брелок қылып бетке істеп қойды. Молодец. Асылайға молодец қойыңдар, лүпіл қойыңдар. Жарайсың Асылай деп жазып жіберіңдер. Оның да шабыты ашылар. Вообще түсінбедім. Мен істесем тіпті инструкциясын оқу керек шығар онда. Все, болды, жасамайын. Бір түрлі ручка маған да ренжіп жатыр. Жақсы достар, 3D ручка менен шаршады ма, или ол мен одан шаршадым ба, екеуміз достаса алмадық қазірге. Тағы да құлап түсті. Жақсы, онда сау болыңыздар, комментарийда бөлісе отырыңыз. Кімнің жасағаны жақсы болып шыққан екен. Сау болыңдар достар. Каналымызға тіркеліп отырыңыз, қызықты видеоларымызды қарап отырыңыз.